Assalamu alaikum, kadirli ağayın. Nauruz kutlu bolsun. Bugün ıntımak günü. Xabar arnası 24 KZ 5 saat boyu Almatı'dan memleket başısı Qasım Jomart Tokayev'tin özü qatısqan Nauruz toyından tikeli reportajda jürgüzdü. Bugün ıntımak günü. Irıs qayda barasın, ıntımakka baramın deydi xalqtın əpsanası. Жалпы Наурыз мерекесі бұл тек қана қазақ мерекесі емес, бүкіл қазақстандық мерекесі және де халықаралық мереке. 2009 жылдан бастап Наурыз ЮНЕСКО-ның адамзаттың материалдық емес мәдени мұрасының тізіміне енгізілді. Ал 2010 жылы 23 ақпанда Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының 21 Наурызды халықаралық Наурыз мерекесі күні деп жариялады. Осы жерде атап өтуіміз керек. Дәл сол 2010 жылы бүгінгі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар Ұйымының басшылығында болған болатын. Міне соның арқасында түркі әлемінің осы бір тойы бүкіл әлемдік мерекенің қатарына енді. Бүгін осы ынтымақ күні туралы және де кеше өткен құрылтай туралы мен студияға белгілі ақын, парламент мәжілісінің депутаты Жанарбек Әшімжанды шақырып отырмын. Хош келдіңіз Наурыз мерекесімен алдымен. Ассалаумағалейкум. Ынтымақ күніне айтар. Ең әуелі ұлы Майқы би бабамыздың сөзі бар ғой. Иә. Бетеге кетсе бел қалар, бектерге кетсе ел қалар, береке кетсе нен қалар деп. Сондықтан қазақ халқының ынтымақ дейтін сөзі, бірлік дейтін ұғымы осы мына өзінің қанына, болмысына біткен ұлтқа қазақ қашында бейбітшіл сондай ел. Сондықтан бүгінгі Наурыз мерекесінің қарсаңында мемлекет басшысы өзі арнайы Наурыз мерекесін тойлаудың бір тұжырымдамасын жасақтап ел халыққа 10 күн жаңағы атап өтуді ұйғарды. Соның енді бір ұлттық мереке күні болды, ұлттық киім күні болды, кітап күні болды. Сонымен міне бүгін мерекеге келіп жеттік. Құдай қаласа ынтымақ күні бұл ырыстың, берекенің, бірліктің, мемлекеттіктің, елдіктің белгісі. Сондықтан күн ертең келіп жететін жаңа сіз өзіңіз айтқан тек қана қазақ халқы емес адамзаттың жартысы тойлайтын ұлық мерекеміз, ұлы мерекеміз құтты болсын. Жанарбек мырза, осы сіздерді парламенттен көріп отырып өзімізге бір сенім ұялайды. Осы жастар мысалы кеше ғана хабарласып эфирге кел дегені келе қойдыңыз. Осы сәтте есіме түседі, мысалға президент Қасым Жомарт Тоқаев не 10 күн деп белгіледі ғой биыл. Бұл енді аспаннан түскен оқиға емес, бұл қазақта бар еді. Ашығын айтқанда 89-90-91 жылдары өзіңіз білесіз қазақтың бас идеологы, бірінші идеологы Өзбекәлі Жәнібек болды. Біз сол кезде журналистикаға енді келген баламыз, парламентте деп отырмын ғой сізді қазір. Сол кезде парламентте Салық Зейманов, Жабайхан Әбділдин, Сұлтан Сартаев, Шерхан Мұртаза, Әбіш Кекілбаев, Нұрлан Оразалин. Соларға звондаймыз кез келген уақытта. Наурыз туралы айтыңыз. Өйткені Наурызды біз білмейміз ғой. Ал енді Өзбекәлі Жәнібек бас идеолог ретінде тапсырма берген. Наурыз бір ай тойланатын ол кезде Алматыда. Қазір айтамыз 10 күн бұл не той? Бір ай. Сенбі, жексенбі Алматыда қазір завод, фабрика көп қой ол кезде. Барлық завод, фабрика сенбі, жексенбі Наурыздық жаңа қазақ үй тігіп. Сол кезде жаңағы біз де барамыз, жаңағы үлкен ағаларымыз келеді, сұхбат аламыз. Тілек айтылады. Ынтымақ, қазақтың бірлігі. Мына тәуелсіздікті біз келгенін байқамай қалдық дейді ғой халық. Сол тәуелсіздікке дайындық, даярлық сол кезде қатты жүрді. Күнде эфирден біз қазақтың мықтылығы, ынтымағы, бірлігі дедік. Сол кезде айтатын және Әбіш ағаларымыз бар, басқа бәрі. Мына қазақтың бүгінгі сөйлеп отырды, осы біздің айтып отырған сөзіміз, идеямыз. Қазақстандық идеологияға айналатын заман туса дейді. Міне сол заман туып қазір. Қазір президент айтып отыр мына Наурыз қазақтың сөзі бүкіл қазақстандық мына тілде бүкіл қазақстандық тілге ұлттық тіл айналып отыр. Міне соны жүзеге асыруда президенттің сенімді серіктері ретінде парламентте отырсыздар. Сол парламентте не жасап жатырсыз? Ұлттық құрылтайдың мүшесі ретінде және де мына сізге артылған сенімдер көп. Сөзсізде хатаға ең әуелі жаңа айтып өттіңіз. Тәуелсіздіктің елең алаң тұсындағы біздің тұлғаларымызды жалпы әдебиетте, мәдениетте, қоғамдық саяси кеңістікте үлкен қайраткерлер жаңа Өзбекәлі ағаны айтып отырсыз, Өзбекәлі Жәнібековті, кешегі Ілияс Омаровтардың лайықты бір көшті эстафетаны алып. Бүгінгі идеолог сіздер ғой енді содан кейін. Енді жаңағы үлкен тұлғаларды айттыңыз, заң шығарушы органда болған. Оның барлығы дейтін енді олар қазақтың ұлы перзенттері біртуар. Әр дәуірде әр буынға жүктелетін жауапкершілік бар. Ол кісілердің орны толмайды енді. Енді біз жас буын, жаңа буын жауапкершілік дегенмен ол кісілердің жасап кеткен игілікті істерін
лайықты деңгейде жалғастыру, ең бірінші заң шығарушы органның сол тәуелсіздікті қалыптастырудағы олардың орны ерекше. Мейлі әрбір мемлекеттік тілді болсын, ұлтты қалыптастыру болсын, ұлттық идеологияға нақты бір қадамдар жасау болсын, жекелеген заңдар арқылы мәдениетті, руханиятты, экономиканы, әлеуметтік салаларды барлығына осы бір-бір көшті бастаған ұлы перзенттер олардың барлығы. Біз оларда бүкіл қазақ қоғамында қазір олардың орны ерекше, тарихи орны бар. 25 жылдан кейін жаққа сіздер келет парламенттен тоқтамайды ғой. Ендігі келетін жастар да сіздерге айтып отырсын солай деп. Ой, жанарбектер деген керемет тұлғалар. 50 жылда 50 жыл ел жаңа дейді ғой, 100 жылда қазан дейді, 50 жылға жарты ғасырға қарай ақырын қадам басып келе жатырмыз. 30 жылдан кейін жаңадан бір саяси жаңғыру дәуірі басталды. Өткен мен өзім мынау өткен кезеңнің бәрін жоққа шығаруға болмайды. Өткенсіз бүгін жоқ, бүгінсіз ертең жоқ. Сондықтан өткен кезеңде де күнгейі болсын, теріскейі болсын, жақсы сәулелі сәттер болды. 30 жылдық Қазақстанның былай қараған кезде көзді ашып жұмғанша адам ғұмырымен алғанда сондай, ал уақыттың безбенімен алған кезде бір шама кезең ғой. Сондықтан ол кезеңдерде сәулелі сәттер болды, соны лайықты жалғастыру керек. Қазір дүниені мақатаға жаңа айтып атсыз, мынау ынтымақ, бүгінгі ынтымақ, ырсалды ынтымақ, ынтымақ күні деп маңайды осы күндерде қарасаңыз, небір әлем тапырақ болып жатыр. Алысқа кетпей-ақ іргедегі елдердің болып жатқан әртүрлі ахуалдар адамды ойландырады. Күні кеше осы Қазмедиа үлкен марафон болды. Сол жерде осы біздің 30 жылдағы ең үлкен негізгі игілікті ісіміз, мынау елге, халыққа бренд ретінде әлемге танытылған бізде бір құндылық болды ма деген сұрақ қойылып жатты. Сол кезеңдерде біздің әріптестер шынар айтып жатты, осы басқа біздің ұлттық құндылықтар өз алдына қойған кезде мына саяси ұстанымдардағы біздің әлемге бренд ретінде, әлемге үлгі ретінде ұсынатын бұл біздің қазақ дипломатиясы деп. Қазақ әйтеуір мына солтүстігімізде үлкен көршіміз бар, шығысымызда бар, алыс жақын елдер бар, іргедегі елдер бар, әртүрлі мақсат мұраттар бар, саяси кикілжіңдер бар. Осының арасынан енді осы дипломатиялық бір ұстаныммен келе жатқан біздің шын мәнінде қазақтың бөлек бір ұстыны бар ғой. Осы ынтымаққа келеді ғой. Ынтымақ, сол дипломатия, осы ынтымақтың нақ көрінісі ғой. Соған бүгін бір күнді арнайы Наурыз мерекесі қарсаңында осының арналуы да тегін емес. Жалпы саясаттың төресі дипломатия ғой. Дипломатиясы дұрыс ел, әйтеуір экономикасы ертелім кешпе жолға қойылып, ең бастысы өзінің мемлекеттілігі, жерлік тұтастығы, саяси картасы тәуелсіздігіне сызат түспей тұрса, әйтеуір оны реттеледі. Ал осының барлығын бірден бір реттейтін ынтымақ екен ғой, мәке өзіңіз көріп жақсы дүниедегі ымырасы, ынтымағы жоғалған елдердің қандай жағдайға түскенін, қаншама жан санымен дүниеде босып қаңғырып кетіп жатқан елдерге Құдай соны басқа бермесін. Ынтымағымыз ырысты болып, осы мемлекеттің тізгінін ұстаған тұлғадан бастап әр саладағы ақпарат саласында өздеріңіз секілді осы 30 жылда қаншама ақпараттық кеңістікте осы тәуелсіздікке ағадал қызмет еттіңіз. Сіз де міне ағаның жасына келдіңіз, мәке. Сіздердің ізіңізді басып ақпараттық кеңістікте қаншама буын қалыптасты. Сіздер бір мектепке айналдыңыздар. Осының барлығы осы 30 жылдықтың ішіндегі үлкен бір белестер, бедерлі сәттер деп осыны тәубешілдікпен осы күн ертең келіп кіретін ұлу жылының қарсаңында жүрек қолымызды, жүрегімізді, жүрек тұсымызға қолымызды қойып отырып бір тәубаға шүкірге келетін кезең деп мен өзім бағалаймын. Дұрыс айтасыз, Жанарбек мырза. Мынау енді жаңағы дипломатия, ынтымақ деп айтып жатырмыз ғой. Кешегі құрылтайға қарай ойыссақ, мынау қазақта тіпті әлемнің бар халқында бар тау қопарған батырлар, тау көтерген патшалар, хандар, президенттер дейді. Ал бірақ тауды қопарғанда бұл енді шындайса бұл символизм ғой. Бірақ сол бір тастан тасып тауды басқа жаққа апарып үйеді ғой енді, иә? Сол секілді қазір енді кеше құрылтайда да айтылып жатыр сол мәселе. Президентіміз де сол кейбір адамдар бәрін бір күнде шешіп тастаймыз дейді. Жоқ, бір күндегі шешсек біз көріп отырмыз, бір күнде шешеміз деп қандай жағдайға ұшыраған елдер, иә? Біртіндеп жаңағы тауды қопарамыз, бірақ оны біртіндеп әрбір бөлшектеп тастап тасимыз ғой. Сол құрылтайда айтылған осындай бір бірлік, ынтымақ, жаңағы жастарды дұрыс тәрбие жолына қою, бір дін бағытында жүру. Енді мәке өзіңіз бастадыңыз, ұлттық құрылтай өзі биыл үшінші рет Сарайшық құрылтайы Атырау алабында өткен. Елдің осы Наурыз мерекесі қарсаңында жылдың басында мемлекет басшысы әдейі ниет етіп жылды жазда өтетін, биыл арнайы ниет етіп осы жылдың басынан сол бағытымызды, баратын бекетімізді түзеп алайық деген сипатта сол жерде
бүгүн коом кайраткерлери бар, депутаттар бар, экономисттер бар, сарапчылар бар, курултай мүшөлөрү жана оган ар өңүрдөн тийисти белсенди үлкөн аксакалдарыбыз сол курултайга көрсүн, элге дурус сол жаштар менен жумуш иштейтин, түрлө эл менен жумуш иштейтин, элде беделдүү кишилер бар, алар да келди. Курултайдын энди 2 күндүк курултайдын 1-чи күнү 4 секцияга бөлүнүп жумуш жүргүзүлдү. Өтө жемистүү жумуш болду деп айтууга болот. 1-чи азаматтык коом, бул энди коомдук биздің әлеуметтік кеңістігімізге қатысты сұрақ сауалдардың талқыланған алаңы болды. Оны Нұрсұлан Желдібай президенттік көмекшісі ол жүргізді. Мен өзім мүшесі болған мәдениет, өнер, руханият секциясы бұны біздің министріміз, мәдениет және ақпарат министрі Мәди Аида ғалымқызы Балаева ұстады. Әлеуметтік экономикалық мынау әсіресе өңірлерді дамытуға қатысты үлкен кереметтей жақсы. Мен өзім барып арнайы қызығушылықпен қатыстым. Вице-премьер, үкімет жетекшісінің орынбасары Тамара Дүйсенова жүргізді бұны. Сонымен қатар енді қазір интеллектуалды ұлт болу үшін ең бір ғылымды, білімді ілгерілетуіміз керек қой. Осы бағыттағы ғылым технологиялық бағыттағы секцияны осы министр бауырымыз Саясат Нұрбек жүргізді. Осындай төрт бағытта жүріп үлкен-үлкен талқылаулар болды, таластар болды, тартыстар болды. Енді бұл құрылтай дейтін бұл диалогтардың алаңы. Бұл идеологиялық бағыттағы платформа негізінен. Енді мемлекет басшысы үкіметтің алдына, заң шығарушы органның алдына, атқарушы биліктің алдына нақты бағдарламалар мен тапсырмалар жүктеп жатады. Ал құрылтайдың міндеті біздің баратын негізгі мәдени, рухани, идеологиялық кеңістігімізді, бекетімізді анықтау бағытындағы платформа сөйердегі дүние арқылы тағы бір бағдарламаларға ұсыным жасау. Сондықтан екінші күні осы бірінші күнгі талқылаудың нәтижесінде біздің спикерлер президенттің алдында баяндамаларын жасады. Ал негізінен президент 1 сағат 35 минут үлкен іргелі ұлтқа қайырылу, мемлекетке қайырылу, мынау зиялы қауымға, жалпы қоғамға өзінің үнін жеткізді. Бүкіл мына ұлттық тәрбиелеріміз болсын, ұлттық ұстанымымыз болсын, мынау мемлекеттегі негізгі құндылықтарымыз болсын, экономика, әлеуметтік барлық бағыттарды тізбелеп отырып нақты бір жүйелі әңгіме болды. Соның ішінде мен әсіресе айтқым келетіні, енді жаңа бүгін ынтымақ күні деп жатырмыз, ынтымақ пен құрылтайды байланыстырып айтып жатырмыз, зиялы қауымға ерекше жауапкершілік жүктеді енді мемлекеттің басшысы. Оған себеп те жоқ емес, қандай жағдайда болмасын, нақат аға өзіңізге мәлім, сіз де осы қазір жігіт ағасы ел ағалық жасына келдіңіз, сіз де бір зиялы қауымның орта буын аға буынның көшін бастап қалдыңыз. Кешегі мемлекеттің ілгері жылжуында болсын, мемлекет басшысына болсын, өңір басшысына болсын, жалпы қоғамның дамуына болсын өзінің көзқарасы мен тұлғаларымыз әсер етеді. Ал кейбір жағдайда мына әлеуметтік желілерден көріп жатамыз. Мына ақпарат құралдарының бетінде болмайтын бір өткен кезеңдердегі бір тарихи оқиғалар талқылап, соған жаңағы өнбейтін дауды қуып, бірінің жағасынан бірі алып, бір Шыңғыс ханның мысалы тегіне таласып, оған талас тартыс болып, бір шығарманың кейбір кейіпкерлеріне оған талас тартыс болып, бір біздің көп жағдайда артынан ел еретін тұлғаларымыз бір өзінің болмайтын жағдайлар орынып жүреді. Сондықтан мемлекет басшысы осы зиялы қауым тұлғаларымыз ауыз біршілікті болса екен, зиялылар дұрыс қоғамды алға алдыңда жүріп, артынан дұрыс қауым дертсе екен, мынау елдегі атқарылатын жұмысты дұрыс ел халыққа дұрыс насихаттай алсақ, зиялы қауым шын мәнінде бір үлкен интеллигенциялық бір салмақты дүниеге айналса екен деген дүниені осы қайырылып тұрып айтты. Көр жерді әңгіме қылмайықшы, қазақ халқы ұлт болатын, ұлыс болатын, алға қадам жасайтын елдік бағытта бірігіп жұмыс істесек екен. Бір біріңізбен қырғи қабақ болмасаңыздар екен, үлкен мақсат мұраттар жолында бір мақсатқа жұмылсаңыздар екен деген кәдімгі үлкен мемлекет басшысы осы зиялыларға ерекше қайырылды. Содан бөлек енді мынау лудомания болсын, ұлттық тәрбие болсын, мына экономикалық бағыттағы бастамалардың жемісті болуы болсын, осы бұл енді күнделікті бағдарламасында негізінен жолдауларда айтылып жатқан дүниелер. Ал негізінен жаңағы үлкен ірі тек қана облыс орталықтарында ғана емес, мынау ұлтты интеллектуалдық деңгейге көтеру, сол арқылы мына кітапқа оралту, ұлттық құндылыққа оралту деген нәрселерді айтты. Енді мен өзім секциялық мүшесі болған неде жеке мен ұсынысымды айта кетейін. Менің жеке ұсынысым сол президенттің де жаңағы айтқан үлкен платформасына енді бұл
Жаңа сиз өзіңіз айттыңыз, біздің осы Наурыз мейрамы кезінде ЮНЕСКО-ға жаңағы материалдық емес құндылықтар қатарында енгізілді. Бұл бір ғана жаңа элемент Наурыз мерекесі, бұл мерекелер сипатында. Ал бізде материалдық емес құндылықтардың 87 түрі бар. 87 түр бұның ішінде бүкіл фольклорлар, бүкіл біздің қисса дастандар, бүкіл жарапазан, бүкіл мына жауырыншылық, бақсылық, бүркітшілік, бүкіл күйіміз, бүкіл өнеріміз, мынау құдық жеген деуге дейін ең бас 87 элемент бар. Бұл ұлттың иммунитеті. Мынау сол иммунитет бойында бар біздің буын ешқашан жаңағы педофилизм болсын, мынау жемқорлық болсын, бір-біріне деген сатқындық болсын, осындай нәрселерден ада болады. Отанына деген беріктік, елге деген тазалық, мынау бір жыныстылық дейді, небір мына жаһанданумен бірге біздің ұлттық мынау қауіптер келіп жатыр. Ұлттық немізге ықпал етіп жатыр. Осының барлығы тамырды топырақтан, тамырынан қол ұзықпаған буынның материалдық емес құндылық даңқты айтқанда мәдени рухани мұраларымызды бойына сіңіре алмаған мынау көзге көрінбейтін, қолға ұсталмайтын ұлы құндылықтар ғой. Екі бұл материалдық емес заттық өз екі бағыты бар. Біреуі заттық құндылықтар. Оған Құдайға шүкір мемлекеттен қаржы бөлініп шаруа істеліп жатыр. Ол енді біздің археологиялық қазба жұмыстары, кесенелеріміз болсын, көзге көрініп тұрған діни ғибадатханалар. Ал көзге көрінбейтін дүниелер қазір өңірлерде қаншама, мынау Маңғыстаудың ойпатында, анау шығыста жатқан ұлы халықтың жүрегінде, мынау арқаның даласында қаншама құндылықтарымыз жатыр. Материалдық емес құндылықтарды негізінен оның мұрагері, тасушысы адам. Сол адам дүниеден өте ме, ол мұра бірге өліп жатыр. Қазір осы не кеше кеңес уақытында, не бүгін тәуелсіздік дәуірінде материалдық емес құндылықтарды мемлекеттік саясат ретінде жинақтап, зерттеп, тізімін жасаған бірде бір жағдай болған емес. 2003 жылы осы Париж конвенциясы осы материалдық емес құндылықтар бойынша өзінің қаулысын қабылдады. Біз араға жылдар сап 2011 жылы қолға алдық, 2013 жылы тұжырымдама әзірледік. Бірақ сол 2013 жылы Қазақстанның алған Париж конвенциясының алдында жасаған тұжырымдамасы қағаз күйінде қалды. Жүзеге асқан жоқ. Ал мына өргеміздегі Ресей, десей өзі орыс халқынан бөлек, сол жақтағы ұсақ ұлттарға дейін материалдық емес құндылықтарын қорғау үшін арнайы заң қабылдады. Қытай қабылдады. 56 ұлттан бөлек 55 ұлттың да құндылығын, біздің де сияқты қазақтың құндылығы ұлттық мұралар қор. Енді кешегі ағаларымыздың жалғасы деп және бекер айтқан жоқ, енді парламентте сіздің мойындарыңызда ғой. Олар да сол заң қабылдады. Ал енді мына қырғыздар өздерінің материалдық емес құндылықтарын өзбектер де қабылдады. Жалпы 150 мемлекет бар Париж конвенциясына мүше, материалдық емес құндылықтар бойынша мүше болып отқан. Көпшілігі мына Латын Америкасындағы анау карнавалы бар, басқасы бар. Мына жапондар, корейлер материалдық емес құндылықтарына қадіріне жетіп заң, дүниеде тек заң жасамаған біз ғана. Мен мәжілісте арнайы депутаттық сауал қалай болып жатыр дейді. Депутаттық сауал жолдадым. Арнайы осы үкіметке сауал жолдадым. Осы бойынша мен жеке депутаттық бастамашылықпен осы заңды жасақтауға ниеттеніп кірісіп, арнайы жұмыс тобын құрып, біздің мәдениет танушылар бар, материалдық емес құндылықтармен айналысып жатқан өңірдегі азаматтарымыз бар, темірішілеріміз бар, ұсталарымыз бар. Өңірлер мына консерваторияны бітірген, бұл материалдық құндылықтардың мұрагері бұлар емес, оқығандар емес, оқымағандар, өңірде қалып кеткен жауырыншылар, бақсы балгерлер, мына өңірдегі күйді басын біріктіріп жатырсыздар. Иә, 87 элементтің соның мұрагері. Біз ең негізгі осыған қатысты заң жобасын мен Аида ғалымқызы қолдады. Біз мемлекеттік органмен бірге отырып, біз осы заң жобасын түбіне жетеміз ғой деген мен үмітім бар. Енді мына көріп отырған халық бар, Жанарбек мырза, кімдерге хабарласуға болады? Сол білгендерін хат қылып сізге жазып берсе бола ма парламентке? Әрине, мәжіліске. Жанарбек Әшімжанға. Иә, бұл жерде қазір осы материалдық емес құндылықтар бойынша менің атыма арнайы сол өздерінің үйде бір мұра болуы мүмкін сақталып отқан, немесе әр көне бір 80-90-ға келген әжеміз бар, аузында сонау дәуірден келе жатқан ән бар, қолында домбырасы бар, күй бар, сонымен құдық жегендеуші, бұл ұлы өнер. Кезінде біздің аштық басқа дәуірлерде сол құдықшылар ғой алып қойған. Мына тіпті етті мүшелеп беретін қазір адам жоқ. Қазір той томалақты қарасаңыз, сол мүшелейтін адамды ақшасын төлеп шақырамыз. Қарапайым үйде етті мүшелеп дастарханда берудің де өнерін ұмыттық. Сондықтан бұл 87 элемент.
Biz bundan bul bostan ayrılsak, onda biz ulttuktan da ayrılamız. Onda jahandangan kadimgi birin-birimen erkek erkegimen, ayel ayelmen koyundaskan, kavundaskan sonday kavumga aynalatın bir sonday kezenge kelemiz. Sonundan çırıldap materialdık biz 30 yıl boyu osu dünyanın astındaki en baylıkta satıp sol materialdık kondulık dep keldik koy endi. Nağız materialdık kondulık mineki jağa dünyeler ulttu da urpaqtı da aman saktap qalatın. Biz osını retti kalgan ekonomikada aul çarbaşılıktagı biday biyil çıkmasa kelesi yıl çıkar. Salık biyil tosılmasa kelesi yıl salık tüsür. Al endi ulut assa ruhani turgandan jastarımız assa bitti qoy biz onda memleketti kimge tapsıramız biz. Ең үлкен қорқыныш та осы. Кеше Өзбек ағаларымыздың, кеше Ілияс Омаровтардың, кеше Әбіш Кекілбаевтардың, Мұртазалардың, анау арғы кезеңдегі ұлы арлаш ардақтылардың арман аңсары осы ғой. Ұлтты қалай біз сапалы сақтап қаламыз деген. Жәнібек мырза, сөзіңізді жалғастырайын. Осы жаңағы айтып өткен ұлы тұлғалар, алып тұлғалар ғой енді. Осылай кезінде мен эфирге шақырғанда тіл мәселесін, тәуелсіздік мәселесін қатты-қатты айтатын, парламентті қатты-қатты қоятын. Кеше президентіміз құрылтайда айтты, тіл енді келе жатыр. Бір 15 жылда бүкіл қазақстандықтар қазақ тілінде сөйлейтін болады. Басқа ұлт өкілдері де мысалы біздің жаңағы құрмет тұтатын әбіштеріміз, шерхандарымыз қазір Қазақстандағы барлық ұлт пен ұлыстың мақтанышына айналып келе жатыр. Солай ғой. Дәл солай жаңа енді сіздер де мысалы қазір парламентте отырып сол кісілердің ісін қайталап мысалы оны жаңғыру, жаңару дәстүрінде жалғастырып жатырсыздар. Соған мысалы біз риза боламыз. Енді кешегі құрылтайда айтып жатырған мысалы кейбір адамдар айтады, кейде кер тартатындар бар. Құрылтайда көтеретін әңгіме емес еді, бірақ енді тарихқа үңілсек біздің дәстүріміз ғой ол. Хандарымыз айтқан ғой құрылтайды жинаған, еңкейген қариядан еңбектеген балаға дейін кімді нені не мазалайды барлығын алып кеп алдыма салыңдар. Ақылдасайық, талқылайық, содан кейін барып шешім қабылдайық деп. Өйткені солай ғой енді кешегі құрылтайдың әрбір мен айтайын ойлаймын әрбір әңгіме үлкен дүниелер. Иә, оған енді жаңағы сіз айтып өттіңіз ба, парламенттегі енді қазақта бір мәселе бар, ауырда болса енді әр заманның өз сұрқылтайы дейді ғой. Енді заман ағымы келіп осындай қазіргі біздің буынға, менің алдымдағы ағаларға, мәжілістегі әріптестерге жауапкершілік жүктелген екен. Ағадал жұмыс істеп жатыр, жақсы депутаттар бар, ұлт үшін, ұрпақ үшін, мынау әділеттілік үшін күресіп жүрген Ермұрат Бапи болсын, Жаңбыршин болсын, Бақытжан Базарбек болсын, жаңағы Әнес Баққожаев дейтін азамат бар, мынау жастардың ішінде жақсы талантты азаматтар бар. Енді бәрін Асхат Аймағамбетов бар. Енді жетеді ғой жігіттер енді. Олардың қазіргі жасап жүрген жұмыстарына халық бағасын береді уақыт өте келе. Сондықтан ешкім мысалы мен қазір не үшін істеп жүрмін деп айтуына болмайды. Мысалы шерағандар, өзбекәлілер немесе әбіш ағаларымызға қазір мысалы халық бізде кезінде ашығын айтайық, ол кісілерді сынадық эфирде отырып. Неге шерақ айтпайды? Неге әбіш айтпайды ағамыз деп, иә? А қазір уақыт өте келе олардың көп айтқандығын түсіне бастады. Қазір енді қоғамда қарасаңыз, негізінен бір кезде президент айтқан, жалпы мынау елдің ішіндегі түрлі әлеуметтік тауқымет болсын, қайшылық болсын, жетпейтінде жететінде әңгіме көшеді емес. Мәжілістің төрінде айтып, мәжіліс деген үлкен тайғазан болу керек, қайнап жататын деп айтқан. Соған дәл шын мәнінде қазір еліміздегі бірден бір саяси институт бұл парламент болып тұр. Парламенттің ішінде пленарлық мәжілісте болсын, комитеттерде болсын, үкімет сағатында болсын, фракцияның жиналысында болсын, қазір қызыл қырғын әр заңның әрбір нормасы үшін ымырасыз күрестер жүріп жатыр. Мынау әділеттілікті, мынау активтерді қайтару болсын, оның лоббистері бар, түрлі саяси топтар бар, қаржылық топтар бар, жекелеген депутаттар арқылы әсер еткісі келетін, ықпал еткісі келетін және өткен қатер кемшіліктерді сол бағытта жүре берсе дейтінде ұғымдар жоқ емес. Сол ұғымдарды түбегейлі күйрету үшін үлкен күрестер жүріп жатыр. Ол көзге бірде көрінеді, бірде көрінбейді. Оның нәтижесі заң ғой қолға. Одан кейін заң қабылданған соң елдің игілігіне жеткен соң барып оның көзге көрінетінін халық сезінеді. Ал кеше ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы тілдің мәселесін айтты. Тілдің мәселесі парламентте де айтылып жатыр. Мынау қоғам белсенділерінің аузынан айтылып жатыр. Бірақ мемлекет басшысы негізі дұрыс бағытта айтты ғой деп ойлаймын.
Тілді, мемлекеттік тілдің жалпы жағдайын біз ағартушылық бағытта дамыта беруіміз керек деді. Бұл дұрыс. Тәуелсіздік туралы да айтып қалды ғой енді мынау қазір ел айтып жүргенде. Тәуелсіздігімізді қорғауға болуымыз керек, ынтымақта болуымыз керек деген. Енді бұл тәуелсіздік енді тілде, дінде, ділде жалпы сол тәуелсіздіктің негізгі атрибуттарының бірі ғой. Тәуелсіздіктің іргесін берік ұстап тұратын негізгі ұстындар. Сондықтан біз ел боламыз десек, алға қадам басамыз десек, осы біріміздің жағамыздан біріміз алмай, әрине саяси әртүрлі көзқарастар болады. Ел болған соң бұл Америкада да, басқа да елдерде бар үрдістер. Бірақ қалай болған күнде де ең бірінші құндылық біз осы тәуелсіздіктің іргесін сетінетпей дұрыстау. Осы тәуелсіздікті ішкі де бөтен ниетті күштер жоқ емес, сыртқы күштер де бар. Осы тәуелсіздікті қай бағыттан адыратсақ екен, қай бағыттан сілкілеп көрсек екен деп, соған әсіресе тілдің мәселесін деп салғысы келетін жағдайлар бар. Біздің әжептәуір тұлғаларымыз өзіміз де кейде соған ілесіп кете жаздап, осы кеудемізде қанымыз қайнап тілдің мәселесі шыққанда, бұл өте нәзік нәрсе ғой. Сонда сөйтіп кішкене эмоция байқалып жатады. Сондықтан ағартушылық бағыттағы ұғым деген түсінік, қазір мен мынау тіл, үлкен тіл орталығы, оқыту орталықтары барып, былай қарасаң науқаншылдық сияқты көрінеді, мен арнайы барып, аяқтай барып көрем. Сонда сол жерде кел өзге ұлттар арнайы ниеттеніп келіп, тіл үйреніп жатқандарды көп көреміз. Енді ол бәрі жүзеге асып жатар. Ең үлкен дүние ешкіммен ешкімге кедергі келіп тұрған жоқ қой. Әркім өзінің отбасында, отының қасында баласымен, немересімен, бала шағасымен қазақша сөйлессін де, көшеге шыққанда сол бала соны қазақша сөйлейді. Мен өзіңіз де мақатаға білесіз, осы тілдің мәселесін көтеріп жүрген көптеген іргелі ағаларымыз бар, әпкелеріміз бар, бәрі үлкен қазақтың тұлғалары. Бірақ соларды біз талай мәрте көрдік қой, отбасында өзінің бала шағасымен орысша сөйлеседі солар. Ал келіп эфирден, экрандардан қазақ халқына ақыл айтады. Мемлекеттік тілде сөйлеңіз қазақ. Ең бірінші өзің отбасында сөйлесейші, қазақша сөйле, қазақтың шын мәнінде тұлғасы болсаң, содан кейін барып елге ақыл айт. Осы кейде амал жоқ тілің шығады. Сондықтан тілдің мәселесінде біз енді тіпай-тіпай Құдай көп көрмесін, қазақ тілінің ендігі жерде күйрейтін жері жоқ шығар деп ойлаймыз. Енді біз парламентте негізінен таза мемлекеттік тілде өтеді жиындардың барлығы. Үкіметте қазақша сөйлей бастады. Үкіметте қазақша сөйлей бастады, байқауасыз. Президентіміз әрдайым қазақша сөйлеп жүр ғой. Кеше енді құрылтайдағы жиын енді бастан аяқ 98% құрылтайдағы баяндамасы қазақша болды. Жалпы енді бұл біздің мемлекеттік тіл енді көзге көрінбейтін идеологиялық бағыт. Енді материалдық емес құндылықтың бір түрін айтайық. Өзіңіз мен қазақ киіммен отырсыз ғой, шапан дейміз, әлі біз енді соған үйрене қойған жоқпыз. Но мен киіп отырғаным мынау ғасырлар тоғысындағы 25 жыл бұрынғы шапан. Мінекей, көрдіңіз бе, ол бәрі өзгеріп, мына бүгінгі сіздікін көремін, заман талабына сай келе жатыр. Бұрын біз мысалы эфирде осылай киіп шығу жоқ еді, шын айту керек. Мына қазір міне неше күн, бір апта болды. Президент күн, президент енді бір күнді белгілеп берді ғой. Ұлттық күн. Бірақ біз мына бір апта болды шешіп киме жүрміз. Мысалы осылай енді қызметте жүргендер бар. Бұл сананы өзгерту. Былай қарасаңыз, адамдар айтады, бір күнде өзгертейік деп. Бірақ қарасақ былай өзгеріп жатырмыз. Бірте-бірте келеді ғой. Танымызды тауып жатырмыз. Солай ғой енді. Солай екен. Мына парламентте де көріп жүрміз, барлықтарыңыз осы отырсыздар. Адамның енді ішкі жан, сыртқы жан дүниесімен бірге ішкі жан дүниесінде жаңғырту ғой. Бірінші салаларда өзгерту деп. Сіздің көрмен, сіздің сайлаушыларыңыз айтады енді. Осыны Қазақстанда тіксе, кішкене арзандау тіксе, әртүрлі қып тіксе дейді. Жалпы мен өзім өзіңізге мәлім, мен жалпы осы жай күндерде киіп жүремін, жұмысқа киіп барам, тойларда киіп жүремін. Ол дұрыс енді. Қасқыршықпен жүремін. Бәріміз кигісік келсек дейді, соны арзанда болса дейді. Иә, соны кеше біз осының дизайнерлерімен жолықтым. Сол бізде жалпы бұған дейін бір той томалақта немесе жұмыста кеңселік бағытта болсын бір киіп жүретін бір дизайны дұрыс кішкене жолға қойылмай келе жатыр ғой. Осыны дизайнерлермен кездесіп, соларға айттық. Енді олар жаңағы заң жобасына кіргізсеңіз де болады, иә? Бұл да бір енді материалдық емес құндылықтардың бірі ғой. Сондықтан костюм сипатында болсын, көйлек сипатында болсын, бас киім болсын, қыстық киім, жаздық киім болсын, спорттық киім болсын, мына ұлттық орнаменттермен ұлттық бағыттағы дүниелерімізді қамтып отыру бұл міндет. Парыз, ұлттық біздің парызымыз деп есептейміз. Енді біз осы мен жазда жалпы қыстың күні қасқыр шықпен, түлкі тымақпен солай жүремін. Мына дүниені бұл күні кеше ғана емес, мен жыл 12 киіп жүретін өзімнің дәстүрімде бар.
Ал енді біз мен осы эфир арқылы қалың көрерменге айтқым келеді. Жалпы тек 22 наурызда немесе ұлттық күні ғана киіп, одан кейін сандық түбіне бүктеп-бүктеп қоймай, балаңызға, қызыңызға, немереңізге, өзіңізге дұрыс-дұрыс сапалы киімдерді алып, жылынықай киіп, тойтамалақтарда болсын, елдің ортасында болсын киіп жүрсек деген ниетімді білдіргім келеді. Сол арқылы жаңғыру, жасану келеді. Енді бұл жаңа өзіңіз қозғаған ең бірінші халыққа қол жетімді дизайны болсын, басқасы болсын, ең әуелі қаржылық жақтан қол жетімді болу керек. Сондықтан енді мыңда бір рахмет, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, елдің іші даудан, жердің шеті жаудан бүтін болып, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Мына бүгін студияға арнайы шақырғаныңызға сізге мыңда бір рахмет. Сізге де амандықтар тілейміз. Рахмет, Жанарбек мырза, қызметіңізге табыс, және қызын қабылдайсыз ғой. Сол қабылданып, жаңағы үлкен тұлғалардың қатарында есіңіз аталуына тілектеспіз. Міне, қадірлі көрермен, наурыз мерекесін бүгін Алматыда мемлекет басшысы Тоқаевтың қатысуымен 5 сағат марафонмен бүкіл халыққа көрсеттік. Хабар арнасы арқылы ол дүниежүзіне тарады. Осылай біз наурызды ұлттық мереке, мемлекеттік мерекеге көрсете айналдыра білсек, бұл түркі тілдерінің мемлекеті болғанда түп атасы қазақтан шыққан наурыз мерекесіне айналуы әбден мүмкін, өйткені оны біз көрсете білуіміз керек, жарнамалай білуіміз керек, ұлттық ұстаным ретінде көрсете білуіміз керек. Наурыз мерекесі құтты болсын, қадірлі ағайын.